Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазір бізде дүниетану сабағы. Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы менің өлкемнің ауыл шаруашылығы деп аталады. Сабағымызды көңілді бастау үшін мына өлең шумақтарын айтып көрейік. Мен айтамын, ал сендер қайталайсыңдар. Ғылымның сырын ұғамыз, шығамыз білім шыңына. Ұқыптылық пен зеректік жеткізсін біздей өренді дүниетану сырына. Жарайсыңдар. Балалар, бүгінгі сабақта біз өлкеміздің ауыл шаруашылығы жайлы айтатын боламыз. Мына суретке қараңдаршы, не көріп тұрсыңдар? Бұл жерде ауыл шаруашылығы бейнеленген. Суреттен ауыл шаруашылығының қандай түрлерін көріп тұрсыңдар? Жақсы балалар, ал енді тақырыбымызға кірісейік. Балалар, не себепті тамақсыз өмір сүре алмаймыз? Біздің дастарханымызға нан және басқа да тағамдар қайдан келеді? Осыдан 10 шақты жыл бұрын ауыл тұрғындары ұжымшарлар мен кеңшарларда еңбек еткен. Ондай ұжымдық шаруашылықтарда адамдар көкөністер өсіріп, бірлесіп мал баққан. Жер телімдері мен техника құралдары ұжымшарға немесе кеңшарға қарасты болған. Астықтың бір бөлігі мемлекетке өткізілген. Қазір ауылда жеке қожалықтар, фермалар пайда болды. Ферманың қожайыны фермер. Оның қарамағында жер телімі, техникасы, малдары бар. Қандай мал шаруашылығымен немесе дақыл өсірумен айналысатынын фермердің өзі шешеді. Ол жиналған өнімнің көп бөлігін сатады да, қалған бөлігін өзіне қалдырады. Бұл фермердің шаруашылығын өркендетуге бағытталған жоспарлы ісінің бірі. Ендеше балалар, жұппен мына сұрақтарды талқылап көріңдер. Фермер қандай шаруашылықпен айналысады? Фермер болу үшін оның бойында қандай қабілеттер болуы керек? Шаруашылықты жүргізу үшін фермер қандай техникаларды пайдаланады? Мысалы, сен көкөніс өсіретін фермерсің. Картоп, қант қызылшасы, сәбізден мол өнім алсаң, оны сақтау үшін не істейсің? Жарайсыңдар балалар. Ендеше келесі топтық жұмысты орындап көрейік. Сызбаға қараңдар. Ауыл шаруашылығы қандай салаларға бөлінетінін айтыңдар. Әр саланың мамандары немен айналысатынын анықтаңдар. Ендеше бір сергіп алайық балалар. Ал енді топтық жұмысқа кірісейік. Өздерің тұратын аймақтың табиғат жағдайы қандай шаруашылықпен айналысуға қолайлы? Оны білу үшін мына мәселелерді анықтаңдар. Жер жағдайының ерекшелігі, ауа райының қолайлылығы, су көздерінің алыс жақындығы. Ендеше іске сәт. Жарайсыңдар балалар, ал енді соңғы тапсырманы жеке орындап көрейік. Балалар, мына сұрақтар бойынша постер құраңдар. Өлкелеріңде қандай мәдени дақылдар өсіріледі? Төрт түліктің қандай түрлері бар? Жарайсыңдар балалар, бүгін өте жақсы жұмыс жасадыңдар. Ал ендеше сабағымыздың соңында сабаққа кері байланыс жасап көрейік. Сендердің алдарында жетістік баспалдағы тұр. Осы баспалдақтың біреуін таңдау арқылы сендер бүгінгі сабаққа деген өз ойларыңды білдіресіңдер. Мысалы, бірінші баспалдақ жасыл түсті. Ол сабақтың барлығын жақсы түсіндім, маған ұнады дегенді білдіреді. Ал сары түсті баспалдақ әлі де сұрағым бар, түсінбеген жерлерім бар дегенді білдіреді. Ал қызыл баспалдақ болса, мен ештеңе түсінген жоқпын дегенді білдіреді. Осы үш баспалдақтың біреуін таңдап, сабаққа кері байланыс жасаңдар. Жарайсыңдар балалар, сендерге көп рахмет. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.